Сәлем ақылды инвестор, екінші сабаққа қош келдіңіз. Біз алғашқы сабақта инвестиция деген не, инвестицияның қандай түрлері бар, қандай құралға инвестиция жасаған тиімді деген тақырыпты қозғаған болатынбыз. Ал бүгінгі тақырыпта екінші сабақта қозғайтын негізгі тақырып инвестицияның ең негізгі терминдермен және оларды қалай таңдау керек, солармен танысатын боламыз. Екінші сабақта қозғалатын негізгі мәселелер Қазақстанның қор нарығы және брокер деген не, және акция дегеніміз не деген тақырыптарға бүгін тоқталатын боламыз. Мен сіздерге кеше бірінші сабақта қор нарығы деген тақырыпқа тоқталып айтып өткен болатынмын. Қор нарығы дегеніміз қарапайым тілмен айтқан кезде ол базар дегенді білдіреді. Мен алдыңғы сабақты егер көрмесеңіздер міндетті түрде көріңіздер. Қор нарығы ол базар, әдеттегідей айтқанымдай базарда азық-түлік, киім және де басқа да заттар сатылатын болса, ал қор нарығында оның орнына акциялар, облигациялар, осындай қаржы құралдары саудаланады. Яғни қор нарығы мен базардың ешқандай айырмашылығы жоқ. Яғни базарда жаңағы айтқандай заттар сатылса, қор нарығында қаржы құралдары, акция, облигация, одан да өзге қаржы құралдары саудаланады. Әр елдің өзінің қор нарығы болады, яғни акция, облигация, фьючерс сататын, өзге де қаржы құралдарын сататын қор нарығы болады. Мысал ретінде қарап өтейік. Мысалы, ақш-та өздерінің қор нарығы бар, NASDAQ деген секілді, яғни өздерінің акцияларын, облигацияларын осы екі қор нарығында, яғни базарында саудалайды. Мысалы, Қытайда Шанхай, Шэньчжэнь деген секілді, Японияда Токио Стокс Эксчейндж деп аталса, ең соңғысы Лондон Стокс Эксчейндж деп Ұлыбританияда аталады. Яғни бұның барлығы әр елдің өзінің базарлары болады, өздерінің елдерінің компанияларының акциясын осы базарларда саудалайтын болады. Тура сол секілді Қазақстанның да акция, облигация сататын базары бар, яғни қор нарығы бар, ресми түрде тіркелген. Оларды айтып өтетін болса, Қазақстанның екі ресми қор нарығы КАСЕ және АИКС деп аталады. КАСЕ Қазақстанның ең басты қор биржасы, 1993 жылдан бастап, яғни теңгеміз шыққан жылдан бастап жұмыс жасап келе жатыр. Қазақстан Стокс Эксчейндж деп аталады КАСЕ, одан кейінгі АИКС, ол бергілікті 2019 жылдан бастап жұмыс жасап келе жатыр. Бұл Астана Интернешнл Эксчейндж деп аталады. Яғни Қазақстанның екі акция және облигация сататын екі бұл базарлары, осы базарлардан біз акцияларды сатып алатын боламыз, облигацияларды тек қана осы базардан ресми түрде сатып аламыз. Енді базардың да ашып жабылатын уақыты болады ғой, әдетте сіздер өздеріңіздің елді мекендеріңізде, қалаларыңызда орталық базардың ашылып жабылатын уақыты болады. Кешкі уақытта демалады, ол жердегі адамдар үйіне кетеді. Тура сол секілді бұл екі қор нарығы да, яғни қазақша сіздерге түсінікті тілде айтатын болсақ, биржалар, осы екі биржаның екеуінің де жұмыс жасайтын уақыты бар. Мына жерде мұқият қарап өтіңіздер. Дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 11:30 пен 17:30 аралығында жұмыс жасайды бұл Қазақстанның екі қор нарығы. Яғни сіз қазақстандық компаниялардың акциясын сатып алғыңыз келсе, дүйсенбі мен жұманың аралығында, немесе облигация сатып алғыңыз келсе, дүйсенбі мен жұманың аралығында сағат 11:30-дан бастап 17:30 аралығында сатып аласыз. Мысалы, сіз Қазмұнайгаздың акциясын алғыңыз келді деп ойлайық. Қазмұнайгаздың акциясын алғыңыз келсе, сіз онда кез келген уақытта оны сатып алу мүмкіндігіңіз жоқ. Тек сағат дүйсенбі мен жұма күні 11:30-ды күтесіз, 11:30-дан кейін ғана сатып ала аласыз. Сәйкесінше сатқан кезде де тура сондай. Яғни Қазақстанның екі акция сататын базары бар, КАСЕ және АИКС. Олар дүйсенбі мен жұма күні 11:30 мен 17:30 аралығында жұмыс жасайды. Біз осыны өте қатты жаттап алуымыз керек. Көп адам сенбі, жексенбі күндері немесе осы аралықтан тыс уақытта акцияларын сатып алып, менікі сатып алынбады деп сөйтіп көп андай шарқ ұрады да. Жоқ, нақты осыны жаттап алуымыз керек. Дүйсенбі мен жұма аралығында, яғни сенбі мен жексенбі күні қор нарықтары жұмыс жасамайды және мереке күндері де жұмыс жасамайды. Бұл
Қазақстанның қор нарығына қатысты айтылып жатқан уақыттар. Біз осы сабақ барысында жалпы сабақ төңірегінде біз екі қор нарығымен өте жақсы тығыз байланыста боламыз. Біріншісі Қазақстандікі, екіншісі ақш-тікі. ақш-тікін қарап өтетін болсақ, ақш-та екі бірдей қор нарығы бар, NYSE және NASDAQ деп аталады. Оларда дүйсенбі мен жұма аралығында 19:30 бен түнгі 2 аралығында ғана ашық болады. Яғни сіз Coca-Cola'ның акциясын сатып алғыңыз келсе, Apple-дың акциясын сатып алғыңыз келсе, дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 19:30 бен 2:00 аралығында ғана сатып алуға мүмкіндігіңіз бар. Қалған уақытта өкінішке қарай қор нарықтары жабық болады. Осыны есте ұстауымыз керек. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Мен алдыңғы сабақта бір көрсетілген слайдқа көз жүгіртейін. Біз алдыңғы слайдта былай айтқан болатынбыз. Қор нарығында не саудаланады деп. Қор нарығы дегеніміз, жаңа ғана өзім айтып өткендей, қор нарығы ол базар. Ол базарда құнды қағаздар, шикізат тауарлары, валюта, сол секілді күрделі келісімшарт, күрделі құралдар, күрделі туынды құралдар деп айтады оны. Құралдар саудаланады, яғни базарда алма, апельсин, жүзім саудаланған секілді қор нарығында да осындай құралдар саудаланады. Біз осы құралдардың ішінде нақты құнды қағаздар, сол құнды қағаздардың ішінде акциялар дегенге тоқталатын боламыз осы 12 сабақ төңірегінде. Енді қарайық, біз инвестиция деген әлемде жүрміз қазір. Инвестицияның түрі бар деп мен алдыңғы сабақта айтып өттім. Ол депозитке қаржы салып қойсаңыз да ол инвестиция, болмаса сіз өзіңіздің досыңызға қаржы беріп қойсаңыз да инвестиция. Біз сол инвестицияның ішінде қор нарығын таңдадық. Яғни біз таңдап алған инвестицияның түрі ол қор нарығы. Осы қор нарығында әртүрлі қаржы құралдары саудаланады. Біз соның ішінде құнды қағаздарға тоқтадық. Ал құнды қағаздарда ол түрлерге бөлінеді. Сол құнды қағаздардың ішінде біз акцияларға тоқталдық. Акцияларға, яғни осындай біз жолмен келе жатырық. Біз инвестициямен айналысайын деп жатырық. Инвестицияның ішінде нақты қор нарығына инвестиция жасаймыз. Қор нарығында саудаланатын құралдардың ішінде құнды қағаздардың ішінде акцияларға инвестиция жасайтын боламыз. Енді осы жерден бір сұрақ пайда болады бізде. Акциялар дегеніміз не деген сұрақ пайда болады. Енді сіздерге бір ойлануға бір 2-3 секунд уақыт берейін. Акция деген не? Әркім өзінің ойынан бір жауап әзірлеп көрсін. Біз акция дегенде көз алдымызға немесе миымызға қандай графиктер, қандай суреттер елестейді? Міне осындай суреттер елестейді. Бір жоғары қарай өсіп жатқан жасыл сызықтар, төменге қарай түсіп жатқан қызыл сызықтар, немесе осындай бір сандар, әріптер, төмен түсіп жатқан қызыл, жасыл, жыпылық етіп тұратын. Шынында акция дегеніміз не? Шынында оның нағыз түсініктемесі қандай? Акция дегеніміз ол компанияның бір бөлігіне иелік етуге мүмкіндік беретін құнды қағаз. Компанияның тағы да назар аударамыз. Компанияның бір бөлігіне иелік етуге мүмкіндік беретін құнды қағаз. Демек, сіз акция сатып алсаңыз, компанияның бір бөлігіне иелік етесіз деп айтылып тұр. Осы жерде қарапайым тілмен өте түсінікті тілде айтылып тұр. Содан кейін мән беріңіздер. Құнды қағаз деп жазылып тұр бұл жерде. Компанияның бір бөлігіне иелік етуге мүмкіндік беретін құнды қағаз деп айтылады. Мысал ретінде айтайық. Мына құнды қағаз. Бұл Қазақтелеком компаниясының акциясына иелік етуге мүмкіндік беретін құнды қағаз. Яғни мына жерде қарасаңыздар, бұл акция деп аталады. Осы құжаттың түрі акция сертификаты, яғни осы компанияның бір бөлігіне иелік етуге мүмкіндік беретін құнды қағаз екенін дәлелдей алатын құжат. Бұл бізде акцияның сертификаты. Яғни кімге рәсімделіп жатыр, қай күні рәсімделіп жатыр, бізде осыны акция деп айтады. Мынау акция деп ойлаған кезде көп адамнан, мен осыған қанша адамға сабақ беріп көрдім, сұрайсың. Сабаққа келген кезде акция деген не деген кезде әр адам әртүрлі жауап береді. Өсіп түсіп жатқан графиктер, әркім өзінің ойындағы нелерін айтады. Бір компанияның бір бөлшегі деген секілді. Шынында, шын өмірде қарайтын болсаңыздар, акция дегеніміз ол осындай құнды қағаз болады. Кәдімгі қолға ұстауға да болады. Әуелі де акциялар осындай құнды қағаз түрінде саудаланды да, қазір енді
барлығы электронды заман ғой. Тіпті ақшаның өзін біз бір-бірімізге жіберген кезде, аударым жасаған кезде физикалық тұрғыда, яғни қағаз түрінде ақшаны көрмей жібере береміз. Тура сол секілді акцияларды да қазір біз оңтайлы осындай қағаз түрінде көрмегендіктен біртүрлі бір түсініксіз акция деген бір жоқ зат сияқты болып көрінеді. Шынында акциялар олар құнды қағаздар, олар шын өмірде бар. Қазір мына жаңа ғана бір өтіп кеткен слайдта бар. Мына бір суретке назар аударыңыздаршы. Міне мына жерде қарасаңыздар, бұл жерде міне бұл Coca-Cola компаниясының акциясы осы жерде көрсетілген. Яғни акциялар шын өмірде осындай қағаздар болады. Шын өмірде акция дегеніміз осылар. Енді сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Ол акция дегеніміз құнды қағаз. Қандай құнды қағаз дейтін болсақ, компанияның бір бөлігіне иелік етуге мүмкіндік беретін құнды қағаз деп сипатталады. Бұл міне құнды қағаздың шынайы түрі. Бұл суретті әдейі мен өзімнің оқушымнан сұрау арқылы осы жерге қойып отырмын. Яғни ресми рұқсаты бар ол кісінің. Сіздердің алдарыңызда жаңағыдай бір ойларыңызда бір график пайда болсын, сіздерде осындай болып көз алдарыңызда жүре бермесін деп, нақты миларыңызда бір сурет, сұлба пайда болсын деп, әдейі осылай сіздерге қазақстандық компанияның акциясын қойып отырмын. Енді жаңа айттым, акция ол компанияның бір бөлігіне иелік етуге мүмкіндік беретін құнды қағаз деп. Енді Исламбек ол ең соңына дейін түсіндіретін адам. Сол үшін де тағы да мен бұл тақырыпты одан әрі тереңдетемін. Мысал ретінде алайық. Мысалы Халық банк, мен мысалға айтып жатқанымды естеріңізге салып өтемін. Халық банк 48 дана өзінің акциясын шығарды деп ойлайық. 48 дана өзінің акциясын шығарды. Сіз оның, міне мынаның барлығы 48 дана, 1, 2, 3, осылай барлығы 48 болып тұр. Мына жерде 48 ұяшық тұр. Сіз соның ішінде мына бір бөлігін өзіңізге сатып алдыңыз. Осы бір бөлігі сіздікі. Яғни Халық банк компаниясының 48-ден бір бөлігі ол сізге өтті. Мына бір бөлігі енді ол сіздікі болады. Сіздікі, яғни ол компания акционерлерінің тізіміне сіз де осы сәттен бастап қосыласыз. Ол компания табыс тапса, табысының бір бөлігін сізге де береді. Не үшін береді? Өйткені ол компанияның толық 100% өзінде емес. 100% өзінде емес. Оның кішкене 0,001% болса да ол сізге өтіп кетті. Яғни мына бір бөлігін алғандықтан сіз табыс тапса, сол табысының бір бөлігін сіз де аласыз. Дивиденд ретінде. Егер ол компания шығынға ұшыраса, демек ол компанияның бір бөлігі сізде болғандықтан сіз де сәйкесінше шығынға ұшырайсыз. Сіз компанияның акциясын сатып алған кезде компанияның барлығының қаржылық есебі болсын, компанияның қиындықтары болсын, компанияның пайдасы болсын, барлығында сіз ол компаниямен бірге көтересіз. Осыны түсініп алу керек. Сіз акция сатып алып жатқан кезде сіз ойланыңыз. Не алып жатырмын? Қаяққа құйып жатырмын? Осының барлығын түсіну керек. Себебі сіз ол компанияны сатып алған кезде сіз өзіңіздің қаражатыңызды сол компанияға сеніп тапсырып жатырсыз. Оның тапқан табысы да сіздікі болады, ұшыраған шығындары да сізбен бірдей болады. Сол үшін де естеріңізде сақтаңыздар. Тағы да айтамын, сіз компанияның бір бөлігін алсаңыз, оның иесі болып шыға келесіз. Енді осы жерде бір сұрақ пайда болады. Акция сатып алсаңыз не болады? Акция сатып алсаңыз, компанияның бір бөлігіне иелік етесіз. Жаңа ғана осыны айтып сіздерге түсіндіріп бердім. Акционерлер жиналысына қатысуға мүмкіндік аласыз. Компания тапқан табысқа сіз де ортақтаса аласыз. Сәйкесінше компанияның тәуекелдерінің бір бөлігі сізде де болады. Табыс пен тәуекел ылғи да бірге жүреді. Мен оны сіздерге алдыңғы сабақта да айтып өткенмін. Сіз мүмкін қазір бұл сабақты бір ауылдық шалғай жерде отырып көріп отырсыз, немесе бір кафеде отырып көріп отырсыз, мүмкін үйде тыныш жерде отырып көріп отырсыз. Сіз сол жерде отырып әлемдегі
ең үздік компаниялардың да акцияларын өзіңіз иелене аласыз. Яғни сол компаниялардың бизнесіне де өзіңіздің қаражатыңызды сала аласыз. Мысалы қараңыздар, Google компаниясын сатып алуға болады. Сіз өзіңіздің қаражатыңызды Google компаниясына салуыңызға болады. Болмаса Microsoft компаниясына, Apple компаниясына, Amazon компаниясына салсаңыздар болады. Оның барлығына да сіздерге салуға мүмкіндік бар. Енді осы компанияларға сіз өзіңіздің қаражатыңызды салатын болсаңыз, қандай дәрежеде өседі? Мен енді оны сіздерге алдағы болашақта айта алмаймын, бірақ тарихи нәтижесін қарап көрейік. Мысалы, көрейік, бұл жерде ең бірінші тұрған Google компаниясының акциясы, қарайық, 5 жылда 217%-ға өскен. Мына жерден көрсеңіздер болады. Яғни 217%-ға акциясының бағасы доллармен көтерілген. Мына жерде Microsoft компаниясының өсімі, мына жерде Apple компаниясының өсімі, мына жерде Amazon компаниясының өсімдері көрсетілген. Яғни сіз акцияларды сатып алу арқылы осындай жоғары дәрежеде өсім көруіңізге болады. Яғни олардың бизнесіне, әлемдегі ең үздік компаниялардың бизнесіне өзіңіздің қаражатыңызды құйып қоюға болады. Сәйкесінше олар төмендесе де, сізде бірге олармен сол қиындықты бірге көретін боласыздар. Сол үшін де өздеріңіздің қаражаттарыңызды салатын кезде міндетті түрде бір рет ойланып алу керек. Қараңыздар, өте жоғары дәрежедегі өсім 217%, 142%, 132%, 51%, 5 жылда. Ал бізде сіз доллармен депозит ашатын болсаңыз, бір жылда Қазақстанда 1% ғана өсім береді. Бір жылда 1%. Сіз доллармен депозит ашып 5 жыл сақтайтын болсаңыз, 5 жылда сіз шамамен 5% ғана өсім көресіз. Ал бұл жерде акциялар 5 жылдың ішінде 217, 132, 51, 142%-ға өте жоғары дәрежеде өсіп тұрғанын түсінуіміз керек. Теңгемен емес, доллармен өсіп жатыр. Осыны есте сақтауымыз керек. Енді осы жерде сіздердің ойларыңызда мынадай сұрақ пайда болады. Түсіндім. Енді не істеуім керек деген сұрақ пайда болып тұр. Сізде демек сіз акциялардың өсімі жоғары екенін алдыңғы сабақтардан бастап сіз түсініп келе жатырсыз. Акциялардың табысы жоғары болады, депозиттерден, облигациялардан, өзге қаржы құралдарынан. Енді не істеуім керек? Яғни мына бір бөлікте сіз көпірдің бір басында тұрсыз, акция бір басында тұр. Екеуіңізді жалғайтын бір дүние керек болып жатыр. Ол бізде брокер деп аталады. Яғни сізбен акцияны екеуін жалғайтын ортадағы көпір, ол бізде брокер деп аталады. Яғни сіз осындай акциялардан өсім көргіңіз келе ме, онда сіз брокермен дос болуыңыз керек болады. Ал брокер дегеніміз не? Брокер дегеніміз қор нарығында құнды қағаздарды сізге алып беретін және сол құнды қағазды өзінде сақтайтын делдал. Қайтадан бір рет оқиын. Қор нарығы дегеніміз бізде базар. Қор нарығы дегеніміз бізде базар. Онда акциялар, облигациялар сатылады. Қор нарығындағы құнды қағаздар дегеніміз акциялар, облигациялар сізге алып беретін, яғни акцияларды, облигацияларды сізге алып беретін және сол құнды қағазды өзінде сақтайтын, сіз аласыз, алған кезде оны бір ақшаны айырбастаған секілді, оны апарып әмиянға қойып қоя алмайсыз, оны өзінде сақтап отыратын жер керек. Оны брокер өзінде сақтап отыратын делдал. Делдал, яғни екеуіңіздің араңыздағы байланыс жасайтын дүние. Яғни мына жерде қарайтын болсаңыз, және сіз және акцияның екеуінің ортасын байланыстырып тұр, ол брокер. Мынаны бір оқыған кезде, қараған кезде сәл түсініксіз болады. Сол сіздердің тілдеріңізде айтқан кезде брокер дегеніміз акция сатып алуға арналған приложение. Ең қарапайым сіздердің тілдеріңізбен жеткізген кезде осылай болады. Яғни брокер акция сатып алуға арналған приложение. Қазақстанда енді брокерлердің саны өте көп. Мен сіздерге қазір көрсетіп өтейін. Мен сіздерге кассе қор нарығында ресми рұқсаты бар, яғни лицензиясы бар брокерлерді көрсетіп өтейін. Мына жерде қарасаңыздар, жалпы саны 32-ні құрап тұр. Енді бұлардың барлығы брокерлер, яғни акция сатып алуға арналған приложениелер, сайттар, болмаса бөлімшелер деп те атасам болады. Енді бұлардың ішінде сіздерге ең танысы
бір банктерге тиесілері ең танысы болады. Мысалы мынау Жусан Инвест деген сияқты, қазір Алатау Сити Инвестте өзгеріп кетті ғой. BCC Инвест, Forte Finance, халық Global Markets, осылар сіздерге өте жақсы таныс, одан кейін тағы қандай Freedom Broker, Freedom Finance, осылардың барлығы акция сатады. Тіпті мына Қазпоштаның да акция сатуға деген өзінің ресми лицензиясы бар. Яғни мына жердегі компаниялардың барлығы, мына жердегі аты жазылып тұрған компаниялардың барлығы, олардың бәрі лицензиясы бар ресми брокерлер, яғни акция, облигация сатуға арналған приложениелер, осылардың барлығы дерлік. Енді бұлардың ішінде енді біз осы сабақ барысында тек екеуіне ғана тоқталамыз, оны қазір алдағы уақытта айтып өтемін. Бірақ қайсысымен де инвестиция жасай беруіңізге толықтай мүмкіншілігіңіз бар. Енді осы жерден жаңағы бір өткен дүниеге бір шолу өтейік. Сіз қор нарығына тікелей өзіңіз шыға алмайсыз. Сізге шығуға сіз екеуіңізді байланыстыратын, мынау сіз қор нарығы міне тұр, екеуіңізді тек брокер ғана байланыстыра алады. Басқа ешқандай дүниелер сіздерді байланыстыра алмайды. Әсіресе мына өзінің қаражатын алаяқтарға беріп қоятын адамдар міне осы жерде осы дүниені түсінбегендіктен пайда болады. Мысалы Телеграмнан біреуден хат алады, біз сіздің қаражатыңызды көбейтіп бере аламыз деп. Жоқ, олай көбейтілмейді. Міндетті түрде тек қана брокер арқылы өзіңіздің жеке куәлігіңізбен барлығы өзіңіздің қолыңызда болу керек. Өсіп төмендеп жатқан өзіңіз көріп отыра алуыңыз керек. Сол кезде ғана ол дұрыс инвестициялаған болады. Сол үшін де естеріңізде сақтап алыңыздар. Осы графикте көздеріңізге суретке түсіріп алыңыздар, ұмытпаңыздар. Яғни сіз қор нарығына өзге адамдар арқылы өзіңіз тікелей шыға алмайсыз, тек шыға аласыз брокерлер арқылы. Брокер ол сізге акцияны сатып алып береді және оны өзінде сақтап отырады. Осыны бізде брокер деп айтамыз. Енді жаңа айтып өткендей көп адамдар білетін брокерлер ол Жусан Инвест, BCC Инвест, Жусан қазір Алатау Сити Инвест болып өзгеріп кетті. Сосын тағы қандай Freedom Broker, тура сол секілді өзге де халық Finance бар. Солардың барлығын адамдар жиі қолданып жүр. Мен сабақ барысында тек екі брокерге ғана тоқталамын. Ол Freedom Broker қазақстандық және шетелдік акциялар сатып алуға мүмкіндік береді. Пайдакс брокері бұл жерде шетелдік және ішінара қазақстандық компанияларында акциясын саудалайды. Яғни осы екі брокер арқылы акция сатып алғанды жөн деп санаймын. Енді қараңыздар, осы жерде мен бір дүниені айтып өткім келеді. Freedom Broker, Пайдакс брокер екеуінің де ресми лицензиясы бар. Біздің Қазақстандағы қаржы нарығын реттейтін мемлекеттік компаниялардан берілген лицензиялары бар және олардың толықтай рұқсаты бар. Сол үшін де мен осы екі брокерді таңдап отырмын. Тек бұл екеуі емес, одан да өзге брокерлер бар, ресми лицензиясы бар. Бірақ мен сабақ барысында тек осы екі брокер төңірегінде айтып өтетін боламын. Енді осы брокерлерге тіркелу жолы бар. Тіркелу жолын мен осы үшінші сабақта айтып өтемін. Freedom брокерге тіркелу және Пайдакс брокеріне тіркелу. Екеуіне де өзім телефонмен бүйтіп басып отырып, мынаны басасыз деп көрсетіп дайындап қойған арнайы бейне нұсқаулық сабақтар бар. Олар үшінші сабақта көрсетілген, брокерлік шот ашу деген жерде. Және акция, енді біз жай ғана брокерлік шот ашамыз, енді одан акция сатып алу керек қой. Акция сатып алуды үйрететін сабақ Freedom брокерінің сабағы 4-ші сабақта, Пайдаксты да 4-ші сабақта көрсетілген. Яғни сіздер ең әуелі акция сатып алу үшін сіздерге бірінші брокер керек. Ол брокерге тіркелудің жолын 3-ші сабақтардан көресіз. Екеуіне де тіркеліп алыңыз, 3-ші сабақтан көре аласыз. Ал 4-ші сабақта сіздер сол брокерлер арқылы осы бастан акция сатып алып бастайтын боласыздар. Міндетті түрде осы екі сабақты міндетті түрде көріп шығыңыздар. 3-ші сабақта тіркелу жолы, 4-ші сабақта сіздер
сатып алу, акцияны сатып алу және сату жолдарымен танысып алатын боласыздар. Жалпы брокерлерге байланысты тағы да бір қосымша ақпаратты мен дәріс бөлімінде, осы сабақтың дәріс бөлімінде жазып кеттім. Дәріс бөлімінде толық түсіндіріп кеттім сіздерге. Әртүрлі брокерлерге шолу жасап өттім және одан да өзге кімге қандай брокердің тиімді болатынын да жазып өттім. Мен ұсынатын екі брокер, ол біріншісі Пайдакс, екіншісі Freedom. Осы екі брокер арқылы біз жалпы осы сабақ барысында әртүрлі құралдарға инвестиция жасайтын боламыз. Бірақ одан да өзге брокерлер жайлы ақпарат білгіңіз келсе, менің дәріс бөлімінде PDF файл бар, дәріс деп тұр, екінші сабақ дәріс деп тұрады. Соны ашып оқыңыздар. Сол жерде де қай адамға қандай брокердің тиімді болатынын көрсетіп өттім. Біз бүгінгі сабақта өзімізге берілген сұрақтардың барлығына енді толықтай жауап алдық деген ойдамын. Ол біріншісі, Қазақстанның екі қор нарығы бар екенін айтып өттім, Касси, AX екенін, одан кейін брокер дегеннің не екенін айтып өттім. Брокер не, қазірде тұр көз алдарыңызда, акция сатып алуға арналған приложение. Және үшіншісі, акция дегеніміз не деген сұраққа да қысқаша жауап бере, қарапайым тілде жауап бере алдым деген ойдамын. Осымен біздің екінші сабақ аяқталды. Үшінші сабақта кездескенше.